ұлттық арнаның тікелей эфирінде таңшолпан. Қымбатты көрермен, ендігі әңгімеміз денсаулық және медицина жайында болмақ. Жүктілік кезде жүйке жүйесі тыныш болып, жиі демалып, тынығу заңдылық. Бұл процессте қыз-келіншектердің бойында көптеген гормондық өзгерістер болады. Тез шаршау, ашушаңдық деген сияқты жаңа факторлар байқалады. Дәрігерлер 9 ай көлемінде мүлдем суық тигізіп, тұмауратуға болмайды деп тағы ескертеді. Дегенмен бүгінгіде инфекциялар мен вирустардың өршіп тұрған уақытында 7 айына дейін декретке шықпайтын нәзік жандыларымызға тұмаудан қорғану оңай емес. Бірақ мамандар ең бастысы антибиотиктерден аулақ болып, жиі үй жағдайында емделуге кеңес береді. Пияз бен сарымсақты, лимон мен мүжедекті, ит мұрынды қайнатып тұтынған жөн дейді мамандар. Жылы суды де көбірек ішіп, сүт шайдан гөрі көк шаймен емделген дұрыс. Бір ескертетін тағы жайт бар, аяғы ауыр әйел аяғын ыстық суға салып отыруға болмайды. Жалпы аяққа ингаляция жасамау керек екен. Енді біз жүктілік кезінде тұмауратып, жөтеліп, ыстығы көтерілгенде қайтпек керек дегенді айтып жатырмыз ғой. Алайда тұмауратудың ішінде тұмауратқан жағдайда ол іштегі балаға кері әсер етеді, ол ойнайтын бей жай қарайтын дүние емес. Ендеше алдағы бейне топтамада жүктілік кезде тұмауратқанда қандай патологиялық белгілер шығады, тілшіміз айтады. Жүктілік кезде тұмаурату ең бастысы жатырдағы судың өзгеруіне әсер етеді. Алдымен су қоюланып, түсі өзгере бастайды. Бара-бара түсі жасылға айналады. Өкінішке орай ол жасыл су тек босану сәтінде ғана белгілі болады. Ал осы таза емес суды жұтып жатқан бала пневмонияға шалдықпасын десеңіз, уақытылы дәрігерге қаралыңыз. Жүктілік кезінде тұмаумен ауруға мүлдем болмайды. Ол ұрықтың өзіне оттегі жетіспеуінің арқасында оттегі жетіспен жаңғы сіздің ұрығыңыз не тез қозғалы мүмкін, жиі қозғалы мүмкін, немесе мүлдем қозғалмауы мүмкін. Тұмау кезінде көп жерге, көп адам бар жерге бармау керек. Көбінесе үйде отырып, желдету керек бөлмені. Одан кейін көп мөлшерде сұйықтық ішіп, керекті витаминдеріңізді қабылдау қажетсіз. Жатырдағы судың аздығы мен көптігі де жиі тұмауратудан туындайды. Бірінші, су аздық бүйрек ауруынан және микоплазма атты инфекциядан болады. Ал жатырдағы судың көп болуы генетикалық тұрғыдан және жүре пайда болады. Суыңыз көп болса, ұрықтың ішек жолдары дұрыс дамымай қалуы да мүмкін. Жүктіліктің алғашқы 12 аптасында мүлдем ауруға болмайды. Бұл ең қауіпті алғашқы кезең. 18 бен 20 аптаның арасында жоғарыда айтқан судың құрамы анықталады. Ал үшінші кезеңде ұрықтың дұрыс орналасуын қадағалайды. Мысалы, осы үш кезеңнен сүрінбей өткен кейіпкеріміз Ақерке мүлдем дәрі ішпейді. Екі баласында антибиотиктерсіз өсіруде. Жүктілік кезінде мүлдем тұмауратқан жоқтын. Оның себебі мезгілдердің барлығында серуенде отырдым, аяғым ауыр кездері, көбінесе аяғым ауыр кездері қысқа түсті, сонда да өзім де серуендеп жүрдім. Міне қазір енді екіншісін босанған соң екеуін де екі балапанымды да далаға шығартып отырамын екі мезгіл. Қазір қыс болса да міне қайта қайта жабудың да керек емес. Кішкене бала осыған аязға да үйренген жақсы. Өйткені осы бала соған үйренеді да, сосын жақсы демалып, жақсы ауырмайды. Таза ауа кімге болса да пайдалы. Кейіпкеріміз жаңа туған нәрестені 20 күннен кейін бірден далаға шығара беру керек дейді. Және оны тым қымтамай, ерте жастан бойын суыққа үйреткен жөн деп біледі. Өзімде жасанам, жасаналарға кеңесім, аяғы ауыр кезде екі мезгіл далаға серуендеп, таза ауа жұтуға шығып отырыңыздар. Ол бірінші денсаулыққа пайдалы, салауатты өмір салтын ұстануға ерінбеңіздер. Қорыта айтсақ, жүктілік кезде үй жағдайында емделу керек. Тұмаумен ауырғанда зімбір қосылған ыстық суды суытып, лимон және бал қосып ішу керек. Сондай ақ қызанақ шырынын да қайнатып іше аласыз. Әлбетте сода тұздың пайдасы орасан. Сауда саламатты ұрпақты дүниеге әкелу үшін күтімді өзіңізден бастаңыз.
Я осы тақырыпты әрі қарай кеңірек тарқату үшін біз студиямызға акушер-гинеколог, медицина ғылымдарының докторы, профессор, құрмет орденінің иегері Гүлнар Сарқытқызын шақырды. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қайырлы таң, көрермендер. Бәрі жақсылық болсын. Алдымызда енді 8 март келе жатыр. Қыздар мен келіншектер алдын ала сонымен құттықтап қояйық. Жақсылық болсын. Көңіліңіз жақсы ғой. Аман есен, аман есен. Жаңа біздің сюжетімізде айтып жатыр ғой, кейіпкеріміз Ақерке 2 жүктілігінде де 9 ай бойы мүлде ауырмаған, тұма ауыратпаған. Сіздің осы 51 жылдық тәжірибеңізде осындай оқиғалар кездесті ме? Енді ол Ақеркенің өзі өте бір жауапкер үлкен адам деп түсінемін мен. Енді бала деген әйелдің ішінде өсіп жетіледі ғой. Сондықтан әйелдің жауапкершілігі қандай үлкен жақсы болса, бала да аман есен дені сау болып туады. Бізде енді қазір айтып жатырмыз ғой, грипп вирус аурулары бар деп. Енді ол қазір кейінгі жылдар өте көбейіп келе жатыр. Оған және Неркенің айтқандай өзін өзі күтім жасап қарау керек. Біздің кейбір екіқабат балалар екіқабат бола салысымен үйден шықпай сол жатып, ішінәрсеге жұмыс істемей, сонда өздерін сол ауру ретінде сезінеді. Екіқабаттық деген ол ауру емес қой. Әйелдің өзіне басына генетикасына берілген зат. Оны әйел болып жаралғаннан кейін тұрмысқа шығады. Екіқабат болады, баланы 9 ай көтереді, одан кейін босанады. Әр әйел өзінің денсаулығына баланы жақсы іште өсіру үшін, оны туу үшін өте бір үлкен жауапкершілікпен қарау керек оны. Оны 9 ай біреу көтермейді, одан кейін босанарда да мамасы, шешесі, басқалар кеп оны ол баланы босанбайды, ол баланы өзі босану керек. Сондықтан бәрін түсініп білу керек. Одан кейін енді кейбір бір жастар бар, таңертен кешке дейін артық қозғалмай, далаға шықпай, ояна жерім ауырды, мына жерім ауырды деп айтады. Ол енді сол екіқабаттыққа біздің жастар үйрену керек. Ішінде бала өскеннен кейін әртүрлі жағдай болады. Матканың, жатырдың үлкеюі бар, баланың қимылы бар. Соған көбінесе көбі кішкене үйрене алмай жүреді. Оны үйрене алмай тағы айта берсе, ана жерім ауырды, мына жері ауыр, керек емес дәрі-дәрмекті дәрігерлер одан кейін қолданып, енді әйел сондай болғаннан кейін онда шара қолдану керек. Енді мен тағы екінші айтайын дегенім, дені сау емес әйел дүниеге дені сау баланы әкелмейді. Соны жас біздің қыздар ойлану керек. Ең алдымен тұрмысқа шығып, балалы болғысы келгенде екіқабаттықтың алдында жолдасы да өздері де тексерілу керек. Қазір өте көп ауру бар. Ол деген сол екіқабат болғанда асқынып кетеді. А бізде қазір Қазақстанда көп әйелдер енді өте бір жауапкершілікпен қарайды деп мен айтпаймын. Көбі жауапкершілікпен қарайтын-ақ шығар. Бірақ оны жете түсіне ме жоқ па білмеймін. Сол екіқабат болған уақытта келіп қана біз тексергеннен кейін ана ауру белгілі болады, мына ауру белгілі болады. Кей кезде сол ауруға байланысты екіқабат болып баланы тууға да болмайды. Оны айтқанға түсініп жатқандары да кей кезде көп, түсінбей жатқандары көп, түсінетіндер аздар. Сондықтан соны өте бір жауапкершілікпен қарау керек. Жастардан сұрайтын, салақ қалауға болмайды. Мына жүрек ауруы бар. Екіқабат болғанда жүрек ауруы, өт ауруы, басқа аурулар деген асқынып кетеді. Одан кейін және екіқабат болғаннан кейін бізде енді Қазақстанда қанның аздығы көп қой. Қанның аздығы көп, одан кейін ана оны тексеріп қарап тұрады, екіқабат болғанда анализдерін алып. Одан кейін қалда қалыпты тормада, онда ана баланың да қаны азайып, одан кейін ол балада ауа жетпейді, іште жатса да. Ауа жетпей, одан кейін жетіліңкіремей туып, ауру болып туу мүмкін. Гүлнар ханым, осы ретте бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қоңырауды қоссақ. Қайырлы таң, сәлематсіз ба? Алло, саламатсыз ба? Сәлематсіз ба? Қайырлы таң. Сұрағыңыз. Мен зоппен учетта тұрамда, меған көтеруге бола ма, екіқабат болуға? Қайталап жібересіз бе? Тағы бір. Зоппен эндокринологический учетта тұрамын. Учетта.
Айналайын, мұны енді телевизорды мұнандай бағдармалы сені көрмей, мен осындай сондай болды көтерді байтуға, тіпті енді айта алмайым өйтіп. Енді кардит деген ол енді жүректің қабынуы деген ауру, ол деген енді сондай, зоп дейді. Зоп па? Ол ал зоп болатын болса, оны эндокринологқа бару керек те, сонымен шешу керек. Көбінесе қазір бізде де Қазақстанда сол зоп аурумен ауырғандар көп. Оны барып, анализдерді тапсырып, бәрі дұрыс бір жағдайда болса, екі қабат болуға болады, бірақ екі қабат болғаннан кейін де оны анализдерді тапсырып, 9 ай қарап, қарап тұру керек, сол эндокринолог пен акушер-гинеколог. Енді ағзаны сондай ауытқысы өте қатты болмаса, екі қабат болып, балалы болуға болады. Бірақ тексеріліп тұру керек. Үнемі бақылап? Үнемі бақылап тұру керек, 9 ай тексеріліп тұру керек. Одан кейін 9 айдан кейін де баланы босанғаннан кейін де тексеріліп тұру керек. Бізде енді мына Қазақстанда йодтың жетпеушілігі өте көп. Сондықтан оны бұрын әлгі йодты тұзға қосатын, нанға қосатын, қазір енді дәрумендер бар, соны береді, дәрілер бар, соны береді. Сондықтан ол да бір енді көп кездесетін аурудың бірі. Жақсы, енді мынау жүктілік кезіндегі тұмау дедік қой, дер кезінде ем қабылдамау, маманның көмегіне жүгінбеу, үй жағдайында өз бетімен енді емделіп жататын адамдар да бар ғой, шыны керек. Іс насырға шаппау үшін қандай да бір жаңағы патология деп жатырмыз, олқылықтардың алдын алу үшін не істеу керек? Осы грипп деген өзі екі қабат уақытта өте бір қауіпті ауру. Өйткені екі қабаттық болған уақытта ана біздің иммундық ағзаларымыз кішкене төмендейді. Ол сол ана баланың аман үшін жетілу үшін, а иммундық ағза өте күшті болса, онда баланы әйелдің организмі енді нетпеуі мүмкін, арғарай өсіруі мүмкін. Сондықтан екі қабат болғанда иммундық ағзалар ол деген кішкене төмен кетеді. Төмен кеткенде енді мынандай грипппен ауырып, вируспен ауырғанда олар сол бұрынғыдай, сол екі қабат емес уақыттай өзінің организміне көмек бере алмайды. Сондықтан сол аурумен ауырғанда дәрігерлерді шақырып, керек болса сол дәріханаға барып жатып тексерілу керек. Одан кейін ана вирус, грипп деген екі қабаттық уақытта тез сәтте пневмония, бронхитке әкеліп соғылады. Ол деген уже вирустан кейінгі бактериялық инфекция қосылады деген. Сондықтан осыған байқан болу керек. Екі қабат болғанда гриппте өте көп өзгеріс болады. Ол енді өкпе қабынып екі жақтан ауырып кеткеннен кейін кей кезде бала шеше өлімі болады. Оны сіздер білесіздер, осы 3-4 жыл бұрын бізде әлгі птичий грипп деп сол болғанда бізде Қазақстанда енді екі қабат әйелдерді біз жоғалтып алғанбыз бірнеше адамды. Сондықтан өте бейқам болу керек. Бұрынғыдай екі қабат болмаған уақытындай үйде отырып, қаралып, өзі дәрі-дәрмекті ішуге болмайды. Ауыра салысымен тезірек терапевтке бару керек, акушер-гинекологқа бару керек, қаралу керек. Үнемі жағдайын айтып отыру керек. Жалпы осы жүктілік кезінде әйел адамдардың мына дене қызуы кішкене көтеріңкі болады ғой, қателеспесем? Жоқ, ол көтеріңкі болғанда 1-3 айда көтеріңкі болуы мүмкін. Бұрын әлгі екі қабаттық болды ма болмады та дегенде біз әлгі дене қызуын өлшететтіреміз. Сонда ол 12 жұмалыққа дейін ол кішкене көтерілсе, енді 1-6-7 жұмаға дейінгі екі қабаттықта, сонда ол біз енді дәрігерлер, акушер-гинекологтар айтады, ең онда екі қабаттық бар ғой, 37-5, 37-8 болып сәл-сәл көтерілуі мүмкін. Жалпы енді қалай емделу керек? Мысалы, қандай дәрілерді ішуге болады? Қандай дәрілерді жүкті келіншектерге қабылдауға болмайды? Антибиотиктер? Қандай дәрілер болса да оны сол акушер-гинекологтың кеңесімен, одан кейін әлгі ауырудың түріне қарай сол дәрігерлермен кеңесіп ішу керек. Енді 12 жұмаға дейін екі қабаттықтың
дәрілерді ішуге болмайды. Бірақ дәрі бар ол шетін, ол фолиевый кислота фалацин дейді. Оны ол сол анабоз дейміз, соны айтуымен бізде сол ек қабат болардың алдында үш ай, ек қабат болғаннан кейін сол 12 жұмада ішу керек. Ол деген ана балалар, іште жатқан баланың ақауын азайтады. Бізде қазір көбейіп кетті ғой, іште жатқан балалардың ақауы көп болады. Ал басқа дәрілерді антибиотик андай мұндай, ол деген сол баланың іште жатқан баланың ағзасына кейін әсер жасауы мүмкін. Сондықтан ол дәрілерді ішуге болмайды. Ішуге болмайды. 12 жұмадан кейін қандай дәрі болып ауырғаса да, оны дәрігерлермен кеңесіп қана ішу керек. Өзімен өзі емдеп қолдануға көрінген дәріні болмайды. Иә, өз-өзіне диагноз қойып, үй жағдайында емделуге болмайды. Және де соңғы сұрақ қойғым келеді. Болашақ ананың жалпы иммунитетін күшейту үшін, вирус, тұмауды жұқтырмау үшін мына шетелде вакцина қояды екен. Бізде бұндай бар ма? Енді ол вакцинаны біз екі қабат әйелдерге қолданып көргеніміз жоқ. Вакцинаны дегенде әртүрі болады, одан кейін ол екі қабат әйелге қойғыздан, одан кейін бір нәрсе болып қалса, оны біз екі қабат әйелдерге қоймаймыз. Басқа енді екі қабат емес кісілер енді ол вакцинамен қорғануына болады гриптан. Ал бізде енді екі қабат болғанда көбінесе йогаға барады, одан кейін әлгі бассейнге барады. Өзінің просто дене шынықтырумен енді қолданып, сол өздерінің жағдайын жақсартады. Сол кішкене өзі одан кейін таза ауада көбірек жүру керек. Одан кейін тіпті ауырып қалған жағдайдың өзінде химиялық дәрілерге қарағанда шөп дәрілерді көбірек қолданғаны дұрыс. Ал енді асқынып кетсе, ол тағда ол дегенде ол тек қана дәрігермен бәрін шешу керек. Кей кезде біз айтамыз, сол енді грипп болдық, температурасы көтеріліп кетті, 40 болып кетеді кей кезде. Тез барып больницаға жатыңыз. Екі қабаттық деген енді сол вирусты жақсы көрмейді. Одан кейін кейіннен де ұнатпайды. Одан кейін ол кейіннен де ауырып болғаннан кейін де бір ақаулары болуы мүмкін. Әйелдің кері ақауы болуы мүмкін, әйелдің организмі, баланың организмі. Және әлгі су көп болып кетеді дейді ғой іште жатқанда. Ол да сол инфекцияның бір түрі. Инфекция болып неткеннен кейін іште сол енді бала өзінде қорғайды ғой. Сол ана судың көбейіп кеткені, судына азайып кеткендегі бала жатқан, ол да сол инфекцияға байланысты болады. Сондықтан соны жөндеп тексеріп қарау керек. Иә, барынша сақ болыңыздар дейміз болашақ аналарға. Дәл қазір бізді көріп отырғандарыңыз бар болса, арасында өз-өздеріңізді күтіп, өз-өздеріңізге жайлы. Тағы бір мәселе бар көтерейін деген. Қыздар келеді, екі қабат болғаннан кейін ойбай Эмиратаға барамыз, ойбай Турцияға барамыз. Ол деген от солды қазір бір үлкен мәселе болды. Енді Қазақстанда көп жастардың енді жағдайлары жақсы шығар. Жаңа туған балаларын құшақтап алып анда-мында кетеді, одан кейін екі қабат болғаннан кейін анда-мында кетеді. Ол енді таза жерге барғанның өзінде де мен содан өте қорқамын. Бір екі әйел өзі бір ауруларды жұқтырып та келді. Олар бассейнге барады, анда барады, мұнда барады. Сондықтан басқа уақытта жүрсін, барсын, тек қана екі қабаттық болғанда өзіміздің республикада отырса, сол әйелдерге жақсы болар еді деп ойлаймын. Жақсы. Иә, сіздің айтқан ақыл кеңестеріңізді біздің болашақ аналарымыз есте сақтайды, ескереді деген үміттеміз. Құрметті көрермендер, айта кетейік, бүгін бізде студияда қонақта болған акушер-гинеколог, медицина ғылымдарының докторы, профессор, құрмет орденінің иегері Гүлнар Сарқыт қызы, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Рахмет. Табысты болыңыз. Рахмет. Менің бір айтқан сөзім, бір 10 шақты әйелге көмектессе, мен соған қуанамын. Иә. Бақытты ана, дені сау аналар көп болсын. Рахмет. Бізде шағын жарнама.